Арма көрмен эфирде алты апта тізгінде мен Данияр Қайратлы осы аптаның айшықты жаңалықтарын ұсынамыз. Сол жағалаудағы этна саябақ аумағында өткен жиында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқы ассамблеясының бірлік жасампаздық өрлеу атты 30-шы сессиясында айтылған нақты міндеттерді орындау барысы айтылды. Өзге де маңызды мәселелер талқыланды. Бірлік пен жасампаздықты, татулық пен бірегейлікті ұстанған ассамблея мүшелері бас қосқан шараға Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Марат Әзілханов пен Шығыс Қазақстан облысының әкімі Ермек Көшербаев қатысты. Жиында аймақ басшысы облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы жұмысына тоқталып, қолған жобалардың сәтті жүзеге асырылып жатқандығын айтты. Соңғы екі жылда достық үйлері этномәдени бірлестіктердің ғана емес, сонымен қатар жергілікті қауымдастықтың үкіметтік емес ұйымдар мен жастардың уақыттарын тиімді өткізетін ортасына айналдығандығын да тілге тиек етті. Сондай-ақ ел президенті біз әртүрліміз, бірақ біз теңбіз деген қағида оқу тәрбие барысында басты назарға алыну керек деп атап өтті. Біз өскелең ұрпақты толеранттылық және Қазақстанның барлық азаматтарының құқықтарын құрметтеуге тәрбиелеуіміз керек. Облыста шағын ассамблея мектебі институты табысты дамып келеді. Бүгінгі таңда облыстағы 64 мектепте кіші ассамблея мектебі жұмыс істейді. Қазақстан халқы ассамблеясының құрамында 40 достық үйі бар, ал Шығыс Қазақстанның 8 ауданында осындай достық үйлері жұмыс істеп тұр. Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Марат Әзілханов көптеген облыстарда аудандық деңгейдегі достық үйлері әлі де жоқ. Сондықтан бұл тұрғыда Шығыс Қазақстан облысы өзге облыстарға үлгі болып отыр деді. Бұл жерде өте тату татты халық тұрады. Көптеген тамырлаған бұл жерде дәстүр бар. Қарым-қатынас дәстүрі. Бұндай міне бір өте қасиетті қазақтың жерінде көп ұлтты халықтар тұрып жатыр. Оның бәрін біріктіретін әлбетті біздің еліміз, егемендігіміз, ортақ мақсатымыз, ортақ болашағымыз. Енді осы жерде жағдай тұрақты деп айтуға болады. Ол осы жердегі азаматтардың барлық қоғамның ортақ еңбегі, соның нәтижесі деп білеміз. Шығыс Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясының 30-шы сессиясы соңында су тасқынынан зардап шеккен өңірлерге көмек көрсеткен Қазақстан халқы ассамблея мүшелерін еріктілер мен меценаттарға алғыс хаттар табысталды. Сондай-ақ аймақ басшысы Ермек Көшербаев облыстық достық үй мен этномәдени бірлестіктердің мүшелеріне шағын автобустың кілтін табыс етті. Енді достық үйінің өкілдері өңірдің кез келген ауданына барып көшпелі отырыс өткізе алады. Биылғы оқу жылын өңірдің дарынды оқушылары табысты аяқтады. Халықаралық республикалық деңгейдегі жарыстарға қатысып, алтын, күміс және қола медальдарды иеленді. Ермек Көшербаев дарынды оқушылармен жүздесті. Дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын шараның басты мақсаты оқушылардың білімге, ғылымға, өнерге, спортқа деген қызығушылықтарын арттыру, талантты жастарға қолдау көрсету. Арман Бағданов Күршім аудандағы номер 3-ші Күршім гимназиясының 11-ші сынып оқушысы. Биыл елімізде алғаш рет ұйымдастырылған ауыл оқушыларына арналған жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық олимпиада жеңімпазы. Бұл кездесу өте керемет дәрежеде өтті. Мен одан керемет жақсы әсер алдым. Өзімнің болашағымды медицина саласымен байланыстырғым келеді. Пәнаралық олимпиадада түрлі білім додаларында үздік нәтиже көрсеткен облыс оқушылары биылғы оқу жылын олжалы аяқтады. Жаратылыстану математика пәндері бойынша өткен республикалық олимпиадада облыс құрамасы үздік олимпиадалық команда номинациясында үздік үштікке енді. Біздің Шығыс Қазақстандарының балаларының командасы биылғы жылы өте жақсы нәтиже көрсетті. 134 медальға ие болды. Арасында 28 алтын медаль, 39 күміс медаль, 67 қола медалі қоржынымызда бар. Сондықтан өте жақсы нәтиже. Сонымен қатар республикалық абай оқуларында облыстың жас дарындар командасы байқаудың бас жүлдесін жеңіп алды. Білімде, өнерде, спортта өзгелерден оза шапқан жас дарындар мереке күні облыс әкімі Ермек Көшербаевпен жүздесті. Кездесу еркін форматта өтті. Мәселе дегенде біздің мысалы үлкендеріміз ата-аналарының міндеті сол балаларға тиісті жағдайды жасауға сол балалардың дейінгі дарын аштыруға. Мысалы сіздерге сіздер үшін керемет жағдай жасалған, сендер осы дарындарыңызды көрсетіп кетіп отырсақ ту қол шапалақтау. Енді басқаларға да ондай жағдай жасау керек деп есептеймін. Кездесуде үздік оқушыларға облыс әкімі грамоталар мен ақшалай сертификаттар табыстады.
Қаржы пирамидалары қараша халықтың қалтасын қағып жүрген жасырын емес. Алаяқтардың арбауына түсіп, қаржысынан айырылған азаматтардың да қатары артып келеді. Керексіз жайтқа тап болмас үшін қайтпек керек. Бұл сауалға қаржылық мониторинг агенттігі ұйымдастырған HFM онлайн 2024 диалог алаңында сала мамандар жауап берді. Қазіргі таңда әлеуметтік желіні жайлаған алаяқтар көпшілікті аз қаржы салып, еселеп пайда табуға болатын жалған ұйымдармен тұзаққа түсіріп келеді. Интернет арқылы алдау арбау әдісі де түрленіп отыр. Өскеменде ұйымдастырылған жиында қаржы пирамидасының қызметіне баса назар аударылды. Себебі олардың саны жыл сайын артып келеді, дейді сарапшылар. Көптеген мекемелердің басшылары қатысуда, өте ауқымды жаңағы шара. Іс-шараның басты мақсаты қаржы пирамидаларының, дропперлердің, краудфандингтің белгілерін, сондай-ақ блогерлердің заңды қызметін жүргізу үшін заңнама нормаларын түсіндіру болып табылады. Бұдан бөлек жиында интернет саудамен айналысатын блогерлерге заңнама нормалары түсіндірілді. Әлеуметтік желілерде блогерлер, атақты тұлғалар қаржы пирамидаларын жарнамалағаны үшін Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 217 приму 1 бабымен қылмыстық жауапкершілік көзделген. Сонымен қатар жаңа өсіп келе жатқан буынға интернет желісінде сақ болып әрбір айтылған сөзінде жауапкершілікпен қарауға кеңес береміз. Блогерлардың көбінде мен үлкен бір жауапкершілік бар деп айтқым келеді, өйткені олардың алдында халыққа ақпарат таратуда оның маңыздылығы, оның шынайылығы, оның дәйектілігіне өте үлкен мән беру керек. Әсіресе ақпараттандыру жұмыстарында бізге осындай форумдар қазір өте қажет. Шараға аймақтың тұрғындары, жоғарғы оқу орнының студенттері онлайн форматта қатысуға мүмкіндік алды. Еліміздің шығысы мен батысы және оңтүстігі сейсмикалық қауіпті аймақтар саналады. Бұл өңірлерде жер астында тектоникалық тербелістер жүріп тұрады. Сондықтан жер сілкінісі кезінде қалай әрекет ететін қарапайым халыққа түсіндіріп, тәжірибе жүзінде үнемі көрсетіп отыру керек. Айтып келмейтін апатқа күштік құрылымдардың дайындығы сақадай сай болуы қажет. Жаттығудың бірінші күні жер сілкінісі қаупі туындаған кездегі бірінші кезекте жүргізілетін шаралар пысықталады. Құтқару қызметтерінің бірлескен іс-қимылдарын үйлестіру үшін республикалық далалық штаб ұйымдастырылды. Үш облыстың күштері мен құралдары келген. Қазіргі таңда мынау Зайсан, Күршім, Тарбағатай, сонымен қатар Өскемен қаласында ол елді мекендерге жұмыс атқару үшін әр облыстардан 50-ден аса техника, 100-ден аса адамдар келіп, сол жерде орналасып, сол аудандардағы бағанағыдай жағдаймен танысу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Жер сілкінісі кезінде адамдарды эвакуациялау, тасымалдау, тізімге алу және жарақат алғандарға алғашқы медициналық жәрдем беру әрекеті көрсетілді. Қала сыртына құрылған шатырларға тұрғындарды орналастыру жолдары пысықталды. Жер сілкінісінің салдарын жою бойынша жұмыстардың тәртібі мен көлемі айқындалып, төтенше жағдай енгізу туралы құжаттар дайындалды. Далада 2 сағаттың ішінде госпитальді құрып, міне көп қарап тұрсыздар, операционный блок дейміз. Бұнда квалификационный бойынша көмек көрсетіледі. Қан тоқтату, иммобилизация жасау. Екінші палатамыз бұл реанимация дейді. Бұл шоққа түскен адамдарды осы жерде қалпына келтіріп, содан кейін специализированный үлкен ауруханаға ауыстырамыз. Шараға еріктілер де тартылды. Олар осындай жиындар төтенше жағдай кезіндегі іс-қимылдарды пысықтауға, экстремалды жағдайға сақадай сай болуға септігін тигізеді деп отыр. Осы шараға бізде қатысып жатырмыз. Гуманитарлық көмек әкелдік. Жылы киім, аяқ киім, не азық-түлік, жылы көрпелер, соның бәрін зардап шеккен адамдарға сол заттарымызбен көмек көрсетіп жатырмыз. Біз бәріміз осыған дайын болуымыз керек. Сол үшін осындай шарадарды өткізген өте маңызды. Қала сыртында құрылған шатыр аумағында керектінің бәрі бар. Онда халыққа қызмет көрсету орталығы, дәрігерлер орналасқан, жатын бөлмелер мен асханада қарастырылған. Шағын жылжымалы моншада жұмыс істеп тұр. Оқу-жаттығу лагерінде 1700 адамға арналған эвакуациялық пункт әзірленді.
Құрметті көрермен, біз хабарымызды екінші бөлігін жалғастырамыз. Әдеттегідей студияда қонақ, эфирдің қонағы Шығыс қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті төтенше жағдайларды жою басқармасының инженері Сағидуллина Айгерім Ерікқызы. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Енді сюжет барысында да айтып жатырмыз, ауқымды оқу-жаттығу жайлы. Дегенмен осы оқу-жаттығудың ауқымдылығы, оның мақсат, міндеті және барысы жайлы өзіңіз толық қорытындылап өтсеңіз. Осы ағымдағы жылы 3-4 маусым күндері Шығыс Қазақстан облысы бойынша жаңағы командалық штабтың оқу-жаттығуы өтті. Жер 2024 деген оқу-жаттығу өткізілді. Ол Шығыс Қазақстан облысының көлемін қамтыды, ал оқу-жаттығу жаңағы командалық штабтың республикалық штабы ол Өскемен қаласында орналасты. Бұл оқу-жаттығуды өткізу Шығыс Қазақстан облысында бекер таңдалған жоқ, себебі біздің Шығыс Қазақстан облысы 6-дан 9 балға дейінгі жер сілкінісіне бейін болғандықтан жаңағы осы облыс таңдалып жаңағы жаттығулар өткізілді. Жаттығу мақсаты ол бірнеше мақсат қойылды. Ол ең алғаш, ең біріншісі ол азаматы қорғау қызметтерінің жаңағы жер сілкінісі туындаған жағдайда олардың даярлығын тексеру және жаңағы олардың жұмыстарын, осы бағыттағы жұмыстарын арттыру болып табылды. Келесісі ол азаматтық қорғау қызметтерінің басқа да жергілікті атқарушы органдармен бірлесе отырып жүргізілетін жұмысы және де бір-бірімен келісімді түрде жұмыс атқару барысы талқыланды. Сондай ақ жаңағы ескерту және байланыс жүйелерінің даярлығы тексерілді. Халықтың жаңағы жер сілкінісі туындаған жағдайда олардың бейімділігін арттыру мақсатында осы жаңағы оқу-жаттығу штабтық жер 2024 оқу-жаттығу өткізілді. Рахмет. Енді келесі сұраққа көшсек, енді бұл әрине ауқымды оқу-жаттығу жиыны, дегенмен бұның пайдасы өте зор екені белгілі. Дегенмен бұндай оқу-жаттығу осымен тәмам бола ма, әлде тағы да жоспарланды ма сіздің тараптарыңызда? Иә, бізде жоспарда бар, әрдайым оқу-жаттығу жүргізіліп тұрады және де профилактикалық жұмыстар да атқарылуда. Қазіргі таңда жаңағы 2 қала және 11 ауданда біздің жер сілкінісі болған жағдайда қандай жұмыстар атқарылуы мақсатында халықпен тығыз жұмыстары жүргізілуде. Оларға жаңағы 20 мамыр мен жаңа 3 маусым аралығында көптеген жаңағы профилактикалық жұмыстар, түсіндірме жұмыстары халықпен өткізілді. Ол түсіндірме жұмыстар 1974 көпқабатты үйлерді қамтыды. Сондай ақ 83033 адам қамтылып, жаңағы түсіндірмелік жадынамалар таратылды. Жадынамаларды да жаңа жер сілкінісі туындаған жағдайда қалай әрекет жасау керектігі түсіндірілді. Сондай ақ қазіргі таңда біз жер сілкінісі туындаған жағдайда халықты орналастыру, жаңа зардап шеккен халықты орналастыру пункттері бойынша QR-код жасалынып, жаңа QR-код 50 данасы жаңа көпқабатты үйлерге орналастырылды. Ол QR-код арқылы халық өздерінің телефондары арқылы түсіріп, жаңағы пункттердің қайда орналасқаны жайлы білуге болады. Қазіргі таңда да жұмыстар жалғасуда, оқу-жаттығулар бұнымен тамам емес, әрдайым өткізіліп, сондай ақ түсіндірме жұмыстары да халықпен тығыз жүргізілуде. Жақсы, енді төтенше жағдайлардың жұмысы ауқымды ғой, дегенмен қазіргі бір маусымдық қауіптің бірі ол өрт кезеңі. Енді бұған дайындық қалай, жалпы бұның барысы қалай бұл жағдай бойынша? Иә, бізде 8 сәуірден бастап өрт қауіпті кезеңі басталды. Өрт қауіпті кезеңінде жаңағы өрттің алдын алу және де жою жұмыстары жүргізілуде. Алдын алу мақсатында ол әрине әртүрлі профилактикалық рейдтер жүргізіліп, жаңағы халыққа жаңағыдай түсіндірмелік жұмыстар жүргізу арқылы, жадынамалар тарату арқылы жаңағы өрт қауіпсіздік ережелерін түсіндіріп, сондай түсіндірмелік жұмыстар облыс көлемі бойынша атқарылуда. Айгерім Ерікқызы, студияға келіп бізбен сұхбат құрғаныңызға көптен көп рахмет. Жұмыстарыңызға ары қарай сәттілік тілеймін. Құрметті көрермен, біз ары қарай жалғастырамыз.
Мемлекеттік рәміздер елдің ұлттық болмысын, дербестігі мен тәуелсіздігін бүкіл әлемге танытатын нышан. Осыған орай облыста Қазақстан Республикасының рәміздер күніне арналған шара өтті. Қала тұрғындары белсене қатысты. Қазақстан Республикасының рәміздер күніне орай ұйымдастырылған шара шаһар орталығындағы Арбатта өтті. Онда қала тұрғындары түрлі викториналық сұрақтарға жауап беріп, қызықты ойындарға қатысты. Қалалық квест-символ ойынын ұйымдастырудамыз. Бұл ойынның мақсаты, яғни жастарды осы рәміздерді құрметтеуге, дәріптеуге арналады. Және де бүгінгі бізде қатысушылар саны 80-ге жуық, яғни 8 команда. Және 10 локация бар, 2-3 сағат бойы жүзеге асатын болады. Қызықты өтеді деген ойдамыз. Қатысушылардың барлығына рахмет. Ұйымдастырылған шарада қала тұрғындары белсенділік танытты. Бұл тәуелсіздігіміздің жемісі мен егеменді ел жастарының отан сүйгіштігінің бір дәлелі. Рәміздер халқымыздың мұқалмас рухын, қаһармандығы мен даналығын асқақ арман тілегін жеткізетін құнды белгілер. Ал оны білу әр адамзаттың парызы, дейді қоғам белсендісі Аян Қалымбек. Мейрамның атмосферасы өте керемет. Мен таңғап тұрғам, дәл қазір Арбатта тұрмыз. Қалалық Арбатта керемет. Ең бірінші біздің еліміздің бетке ұстар рәмізі, көк туымыз желбіреп, сосынан сол жағымыздағы кекілі татасы қойылған екен. Осы жерге қаланың кез келген тұрғыны өзін жүрек жар лебізін тілегін жазып кете алады. Мерекелік шара кешқұрым концертпен жалғаспақ. Бейбіт аспанымызда тәуелсіздіктің көк туы желбіреп, елтаңбамыз айбынымызды асырып, әнұранымыз ұлы даланың еркіндігін үнін жеткізе берсін, дейді жиналған қауым. Облыс орталығында халықаралық балаларды қорғау күніне орай әнші қала байқау өтті. Облыстық сәулет этнографиялық және табиғи ландшафттық музей қорығының ұйымдастыруымен өткен шараға 5 пен 10 және 11-18 жас аралығындағы өнерлі балалар қатысты. Ерекше мерекеде балаларға көтеріңкі көңіл-күй сыйлаған әнші қала ән байқауы көптің көңілінен шықты. Әнге жаны құмар кішкентай өнерпаздар өз өнерлерін ортаға салды. Маған ән айту өте қатты ұнайды. Мен бүгін аққос әнін орындадым. Бүгінгі мейрам маған өте қатты ұнады. Өткен жылы бастау алған байқауға биыл өтінім берген балалардың жас ерекшелігі әртүрлі. Ұйымдастырушылардың айтуы бойынша басты мақсат балалардың шығармашылық қабілетін дамыту және қолдау көрсету. Проходит он у нас уже второй год. Әнші қала байқауы биыл екінші рет ұйымдастырылып отыр. Осы жылы байқауға қатысушылардың саны да өте көп. Бұл байқауда бақ сынауға келген балаларға көтеріңкі көңіл-күй сыйлаған біздің шараның демеушілері Кассинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Гостиничный двор сауда кешені және Кемикс дүкендер желісіне алғыс білдіреміз. Қатысушылардың да келген қонақтардың да көңіл-күйі жақсы. Әр бала өзінше өнерлі, сахнада өзін өз ұстауы, әнді тыңдарманға жеткізе білуі де оның шеберлігіне дайындығына байланысты. Сондықтан қатысушылардың өнеріне кәсіби қазылар алқасы баға берді. Осыдан бір ай бұрын облыстық осы балалардың байқауын өткіздім. Сол облыста қатысқан балалар осы жердегі өнер көрсетіп жатыр. Олардың сол бір ай бұрынғы көрсеткен өнерлерден қарағанда қазіргі осы жердегі көрсетіп жатқан өнерлері әлдеқайда кішкене алға қарай өсу бар ол балаларда. Сондықтан да барлық дүние дайындықпен келеді, еңбекпен келеді, сондықтан да еңбектенсін, дайындалсын. Сондай ақ байқау аясында көрермендер назарына Шоколад патшасының құттықтауы, Stage B студиясы әртістерінің қойылымы көрсетілді. Париж 2024 жазғы олимпиадасы бүкіл әлем көз тіккен байрақты бәсеке. Басты мақсат барынша көп лицензия жинап, еліміздің атынан қатысатын спортшылардың сәтті өнер көрсетуіне ұйытқы болу. Аймақ спортшыларының дүбірлі додаға дайындығы қарқынды. Ел намысын қорғауға өңірден 5 спортшы аттанады. Олимпиада ойындарының бағдарламасына спорттың 32 түрі енгізілген. Байрақты бәсекені Францияның бірінші қаласы қабылдайды. На Парижскую олимпиаду спортсменами школы завоевана. Жазғы ойындарға еркін күрестен 86 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде Азамат Әулетбеков, сондай-ақ семсерлесу спорт түрінен Руслан Құрбанов және Вадим Шарлаймов қатысады. Ал жеңіл атлетика бойынша Жанна Мамажанова ел намысын қорғайды. Қазір ел қоржынында 58 лицензия бар. Бапкерлер жағы үміт артқан спортшыларымыздың барлығы сәтті өнер көрсететініне сенімдіміз деп отыр. На сегодняшний день в копилке. Жеңіл атлетлеріміз Париж олимпиадасының 2 лицензиясын жеңіп алды. Олар марафоншы Жанна Мамажанова мен кедергілерден жүгіру бойынша Нора Джерута. Дайындық жұмыстары кестеге сай жүргізіліп жатыр. Бізде өз тарапымыздан спортшыларымыздың сұранысына қарай жағдай жасап, қолдау көрсетудеміз. Қазір спортшылар қызу дайындық үстінде, оларға мемлекет тарапынан бар жағдай жасалып жатыр. Құрметті көрермен, осы аптаның негізгі жаңалықтары осындай болды. Аман сау болыңыздар.